Фильмнің басында Майра Уилсон есімді қызды көреміз. Ол скрипкада Devil's Trill сонаты шығармасын ойнап отырады. Кенеттен сағаттың қоңырауы соғыла бастайды. Ол 6 рет соғылады да уақыт тоқтап қалғандай болады. Майра скрипкасын шетке қояды. Қабырғаға біртүрлі сары жарық түсіп, оның бөлмесінің қабырғаларына ойылып салынған үрейлі таңбаларды көрсетеді. Бұл таңбаларды Майраның өзі қашап салғаны белгілі болады. Содан кейін ол балконға шығып, қоршаудан асып өтіп, төмен секіріп, өз-өзіне қол жұмсайды. Экран кенет қараңғыланады. Kaz Recaps арнасына жазылуды ұмытпаңыз. Одан кейін біз егіз әпкелі сіңлілі Вивиан мен Джульеттамен танысамыз. Екеуі де бала кезінен пианинода ойнауды жақсы көрген. Бір көріністе Джульетта бөлмесінде жаттығып отырғанда, Вивиан кіріп, ноталарын көрдің бе деп сұрайды. Джульетта жоқ деп жауап береді. Олардың әңгімесінен әпкелі сіңлілердің қарым-қатынасы онша жақын емес екені аңғарылады. Кейін Джульетта төменге түсіп, ата-анасымен бірнеше қонақ жиналған жерге барады. Қонақтардың бірі Джульеттаны Джульярд беделді музыка мектебіне қабылдануымен құттықтайды. Алайда Джульетта бұл жетістік өзінікі емес, Вивианға тиесілі екенін айтады. Әкелері Дэвид Джульеттаның 1 жыл үзіліс алып, болашағын ойластырып жатқанын түсіндіреді. Джульеттаның іші күйіп жүргені байқалады, себебі Вивиан өзі армандаған жетістікке жеткен. Кейін Дэвид егіздерді интернат мектепке апарып тастайды. Вивиан ашық мінезді, көпшіл, Макс есімді жігіті бар. Ал Джульетта тұйық, тыныш мінезді. Дэвид Джульеттаны жұбатып, Джульярдқа түсе алмағанның қаншалықты қиын екенін түсінетінін айтады да, өмір тек жеке соломен сахнадағы жарқыраудан тұрмайтынын еске салады. Заттарын жинап жатқанда Джульетта сөмкесінен ата-анасынан сыйлық табады. Үстінде Dream Big, Shine Bright, үлкен арманда жарқыра деп жазылған футболка. Содан кейін көрініс мектептегі жиналысқа ауысады. Директор Майра Уилсонның мектептегі ең дарынды музыканттардың бірі болғанын, бірақ 6 апта бұрын қайтыс болғанын хабарлайды. Сондай-ақ Майра алдағы музыкалық кеште концерттік солоны орындауы керек болғанын айтады. Ұзақ талқылаудан кейін мектеп Майраның құрметіне аға курс студенттері арасында қайтадан концерт байқауын өткізуді шешеді. Қатысқысы келетіндер өз репертуарын доктор Каскқа тапсыруы тиіс. Кейін Вивиан мен оның достары Майраның өлімі жайлы әңгімелесіп отырғанын көреміз. Олардың жанында Джульетта да бар. Алексис Майраны есі ауысқан деп атап, оның қабырғаларға оғаш таңбалар ойып, 3-ші қабаттан секіріп кеткенін айтады. Джульетта Майраны қорғап, оның керемет музыкант болғанын, және өлімінен кейін мұндай байқау өткізудің дұрыс емес екенін айтады. Вивиан мұның ерте екенін мойындаса да, бұл үлкен мүмкіндік екенін, басқа біреу соған лайық екенін айтады. Макс сенімді түрде байқауда Вивиан жеңеді дейді, себебі ол ең мықты ұстаз, доктор Касктан білім алады. Тіпті ол Вивиан Майрадан да жақсы деп айтады. Мұны естіген Джульеттаның қызғанышы күшейе түседі. Кейін Джульетта мен Вивиан сөйлесіп отырғанда, Вивианға телефон қоңырауы түседі. Ол тез өшіріп тастайды, мұны Джульетта байқап қалады. Вивиан бөлмеден шығып кетеді. Сол сәтте бір ер адам дәптерін түсіріп алады да, байқамай кетіп қалады. Джульетта дәптерді алып, оның Майра Уилсонға тиесілі екенін біледі. Ол дәптерді сөмкесіне салып алады. Келесі көріністе Джульетта пианино сабағында отырады. Оның ұстазы Роджер ойынын мақтайды. Джульетта алдағы байқау туралы айтып, тыңдалымдағы шығармасын өзгерткісі келетінін айтады. Ол Сен-Санстың шығармасын орындауды қалайды. Роджер бұл шығарма өте қиын екенін ескертеді. Бірақ Джульетта Вивианның ұстазы доктор Каск оған осы шығарманы орындауға рұқсат бергенін айтады. Роджер Джульетта қателесіп қалуы мүмкін деп, бұрын жаттап жүрген шығармасында қалуға кеңес береді. Сабақтан кейін Джульетта Вивианның доктор Касктың жетекшілігімен Сен-Сансты жаттығып жатқанын көріп тұрады. Каск бөлмеден шығып кеткенде, Джульетта оған жақындап, ертеңгі тыңдалымға арналған шығармасы жазылған қағазды береді. Кейін Джульетта жалғыз өзі жаттығады. Практика бөлмесінен шыққан кезде, алыстан скрипкада орындалып жатқан Devil's Trill сонаты әуенін естиді, дәл Майра өлер алдында ойнаған шығарма. Музыкаға еліктеген Джульетта сол дыбыс шыққан жаққа қарай бет алады. Джульетта дыбысты естиді, бірақ бөлмеге кірген бойда музыка тоқтайды. Бұл Майра өз өмірін қиюға барған сол бөлме екен.
Ол ашық тұрған терезені жабады да перденің артында қабырғаға ойып салынған бір түрлі таңбаны байқайды. Мойраның дәптерін шығарып алып, оның мұқабасында да дәл сол таңба салынғанын көреді. Джульетта дәптердің бірінші бетін оқиды. Онда былай деп жазылған: менің қараңғылығымда мені қарсы алатынға мәңгілік даңқ күтеді. Қажет жол бұл кітапта бейнеленген. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Келесі бетте музыкалық ноталар барын көреді де, оны пианинода ойнай бастайды. Бұл шығарманың Devil's Trill Sonata екені анықталады. Кенеттен Джульетта артында тұрған доктор Каскты байқайды. Ол шығарманың композиторы Тартини екенін және бұл Devil's Trill деп аталатынын түсіндіреді. Кейін Джульетта Майраның дәптерін әрі қарай қарағанда, музыкалық ноталардан бөлік, онда қорқынышты әрі оғаш суреттер бар екенін байқайды. Сондай-ақ бір бетінің жыртылғанын көреді. Көрініс Джульетта оянған сәтке ауысады. Вивиан есігін қағады. Джульетта есікті ашады. Вивиан оның санында қан барын байқайды. Джульетта абдырап қалады, бірақ Вивиан оны тыныштандырады. Содан кейін олар тыңдалымға кетеді. Кейін Джульетта дәретханада уайымын басатын таблеткасын ішіп отыр. Біреуін ішу орнына ол 3 таблетка ішеді. Ол залға қайтып оралады. Онда Вивиан өз шығармасын орындап жатыр. Көрермендер оны қол шапалақпен марапаттайды. Енді Джульеттаның кезегі. Ол Вивиан орындаған шығарманы ойнай бастайды. Бұл кезде Вивиан ренжіген және алданғандай сезінеді. Бір түрлі әрі сиқырлы жағдай болады. Джульетта көзін жұмып ойнаған кезде оның саусақтары өздігінен жеңіл әрі мінсіз қозғалып, шығарманы керемет орындайды. Кенет көрініс өзгереді. Джульетта өзін интернаттағы дәлізде тұрғанда көреді. Ол сары жарықтанған бөлмеге қарап, оған қарай жүреді. Пердені ашқанда өзі сахнада гүл шоғымен тұрғанын көреді, ал көрермендер оны қол шапалақпен қошеметтейді. Сахнадағы Джульетта шынайы Джульеттаға айлакерлікпен қарап, ал шынайы Джульетта жылап тұрады. Көрініс қайта өзгереді. Джульетта санасын қайта жиып, мектеп директоры Гордон оның өнер көрсету кезінде шалқасынан құлағанын айтады. Келесі күні Джульетта сыныпта Майраның дәптерін шығарып, ішіндегі суреттерге қарап отырады. Ол 3 таблетка ішкенін еске алады және суреттегі әйелдің 3 дөңгелек пішіні бар екенін көреді. Сол кезде мұғалімі оның тыңдалымдағы ойынын мақтап, Джульеттаны қуантады. Кейін Джульетта Вивианмен сөйлесіп, шындықты айтқаны жөн болар еді деп мойындайды. Вивиан оған: әлемде сансыз композициялар бар, сен неге дәл өз шығармамды таңдадың? дейді. Ол Джульетта оның үстінен қызғаныш білдіргенін бұрыннан білгенін, бірақ енді бәрі білетінін айтады да кетіп қалады. Жақында Джульетта өзінің керемет тыңдалымды орындауына қарамастан, байқауды Вивиан жеңіп алғанын біледі. Бұл Джульеттаның қызғанышын одан әрі күшейтеді, ол бет әлпетіне айқын көрінеді. Кейін Джульетта Роджердің сабағына барады. Ол неге сен санды таңдағанын сұрайды, себебі Роджер оған бұрын жаттығу жасаған шығармасында қалуға кеңес берген еді. Джульетта оған мақтанатынын сұрайды. Роджер мақтанатынын, 4 жыл бойы бірге оқығандарын еске салады да, оны керемет орындаушы деп атайды. Джульетта болса: егер мен жай ғана керемет болудың орнына нағыз ұлы болсам ше? Егер менің тек мүмкіндігім болса, өзімді жетілдірсем ше? деп сұрайды. Роджер оның талпынысын құрметтейтінін, ол жақсы орындаушы екенін және оған сенетінін айтады. Алайда әркім концерттік мансапқа жете алмайтынын ескертіп, күтуін дұрыс басқаруға кеңес береді. Джульетта неге талпыну керек екенін сұрайды. Роджер: сен жақсы ұстаз бола аласың, сезімтал аккомпанаторсың дейді. Көздерінде жас бар Джульетта: мен 9 жасымда күн сайын 3 сағат жаттықтым, ешқашан PlayStation ойнаған емеспін, темекі шекпедім, қарым-қатынасқа түспедім, өмірімді тек музыкаға арнадым. Сіз шынымен сенесіз бе, мен бұны тек кейін сабақ беру үшін жасадым ба? дейді. Ол мектеп дәлізінде 7-ші сынып оқушыларымен сөйлесіп тұрғанда, ол одан Вивианға дауыс берді ме деп сұрайды. Роджер Вивианның ең дарынды музыкант екенін мойындайды. Джульет тұрып, оған ашуланып: сенің алдында отырсаң да менің мақсаттарым бар, мен жалтақтамаймын, мен тек ескерілмейтін бір адам болмаймын дейді. Ол одан әрі ашуланып:
Мен кемтар мас адамнан кем емеспін. Ол өз таңдауын жасап, 20 жыл бойы ешқашан көпшілік алдында өнер көрсетпегендей әрекет етеді деп қосады. Роджер ашуланып, оның сөздерін қабылдай алмай қалады, ал Джулиет бір сөз айтпай шығып кетеді. Кейін біз Джулиет Роджердің әрекетіне шағым түсіргенін және оның әпкесінің зейнетақысын талқылау басталғанын білеміз. Мектеп оған жаңа мұғалім тағайындауға шешім қабылдайды, ал Джулиет доктор Каскты сұрайды. Гордон оған Каск тек музыкада шынымен карьера жасауға ниетті студенттермен жұмыс істейтінін айтады. Джулиет сенімді түрде: мен шын мәнінде ниеттімін дейді. Көрініс Джулиет қанға малынған тампондарды және өзінің көңілі түсіп кеткенін байқап қалған сәтпен жалғасады. Ол мектеп кампусынан өтіп, адамдар оның әрекетіне таңырқап қарап тұрғанын байқайды. Ол террористерге жету үшін сатыға өрмелеп, Вивианға бетпе-бет кездеседі. Алайда Вивиан салқын қандылықпен: енді біз теңміз, біз мәңгілікке бірге боламыз дейді. Джулиет ашулы болса да, кейін әкімшілік оған Каскпен оқу тағайындағанын хабарлайды. Вивиан кейінірек оған құттықтау сөзін айтады. Каскпен сабаққа дейін Джулиет оқыш препаратын қабылдайды. Ол сыныпта күтіп отырады. Каск келгенде бірнеше шығарма ойнауды сұрайды. Джулиет оларды дұрыс орындайды. Кейін ол өз таңдаған шығармасын өзгерткені туралы сұрақ қойылады. Алғашында ол білмеймін деп жауап береді, бірақ Каск сұрақты қыса түссе, Джулиет Вивианды жеңгім келді деп мойындайды. Каск оған Вивианның техникасы одан еш артық емес екенін айтады, бұл Джулиетті күлдіріп жібереді. Ол қосымша: Вивиан шындығында нашар, сондықтан неге ол жұлдыз болды, ал сен әрдайым сен боласың дейді. Джулиет Мойра туралы сұрайды, ол Вивианды бірінші рет жеңгенін еске салады. Каск жауап береді: Мойра ойнағанда оның алдында шайтан тұрғандай әсер қалдырды. Кетпес бұрын ол Джулиетке: егер сен шын мәнінде сахнада болғың келсе, ештеңеге, тіпті Вивианға да жол бермеуің керек дейді. Кейінгі түнде Джулиет Мойраның дәптерін қарап, күннің бейнесін табады, ол баяу қозғалуда. Сол кезде телефонында хабарлама пайда болады және жарық жоғалады. Хабарламада әкесінен анасының фотосы көрсетілген, астында да Винчи елі деп жазылған. Джулиет сыныптасы Мойра екі қолмен де жазуды білетінін айтқанын еске алады. Ол дереу дәптерді айнаға ұстап қарап, 1 шақыру, 3 жеңіс, 5 тазалау деп жазылғанын түсінеді, ал 6-шы қадам жыртылған. Көрсетілгендей, Джулиет дәптері жанына қойып ұйықтап жатады. Телефоны бір кезде дірілдейді. Джулиет оны тексерсе, ваннадан сары жарық сәулеленіп, қайта сөнгенін байқайды. Қауіп сезіп, ол барып тексереді, бірақ Мойраның рухани нұсқасы оған күліп тұр. Бұл оны қорқытып, айқайлауға мәжбүр етеді. Бірақ кейін бұл тек түс екенін түсінеді. Телефонына тағы бір хабарлама келеді. Бұл жолы Макс оны соңғы курс студенттер кешіне шақырады. Алғашында Джулиет бас тартады, бірақ Макс сендіреді. Олар кешке барады. Макс оған дәрі беріп, ол есінен танып, басы айналады, көзі көрмей қалады. Джулиет үңгірге ұқсас жерге кіріп, Вивианды телефонмен сөйлесіп тұрғанын естиді. Вивиан барлығы біткен, мен қазір Макспенмін, тағы қоңырау шалмаңдар дейді. Содан кейін ол кетеді. Макс келіп Джулиетті табады, ол бірден құса бастайды. Кейін Джулиет Максқа неге музыка үйреніп жүргенін сұрайды. Ол нақты жауап бермей, сол сұрақты керісінше қояды. Джулиет ата-анасының қымбат демалыстар мен Голливуд мюзиклдарын ұнатқанын түсіндіріп береді. Джулиет сүйікті фильмі ретінде An American in Paris көрсетеді. Онда Оскар Левант Гершвиннің концертін шығармасын орындайды, ал Джулиет 4 пен 5 жас аралығында сол көріністі жүздеген рет көргенін айтады. Ақыры ол ата-анасынан үнемі өтініш жасап, олар Джулиетта мен Вивианды пианинода сабаққа тіркейді. Джулиетта кейін барлық нәрсенің оған түсінікті болғанын айтады. Ал Вивиан бастапқыда қызықпайды. Өкінішке орай, Джулиетта қосады, кейін бірдеңе өзгерген. Вивиан жақсарған, ал ол өз емес. Макс оған қарсы шығып, тыңдалымының керемет өткенін айтады. Мұны естіген Джулиетта күлімсірейді. Ол Макстан ешкімге, әсіресе Вивианға айтпауды уәде етуін сұрайды. Джулиетта Майраның теориялық кітабын алғанын мойындайды. Ол оны ұрлағанын емес, дәптер Майраның пошта жәшігінен құлап түскенде алғанын түсіндіреді. Ол дәптерді оқып, үйреніп, кітаптың өзіне сөйлеп тұрғандай сезім бергенін, оған сенімділік сыйлағанын айтады.
Кенет Джульетта тақырыпты өзгертеді де, Макстан Вивианды шынымен сүйетінін сұрайды. Ол иә дейді, сүйіспеншілік, өшпенділік дегендер деп түсіндіреді. Джульетта оны толық түсінбейтінін айтады. Макс оған ешқашан сүйілгенін білгің келді ме деп сұрайды. Ол жоқ деп жауап береді де, шындығында сүйіскім келеді деп үнсіз қосады. Сол сәтте Вивиан келеді де, жағдайды түсінеді. Ол Макспен дауласа бастайды. Джульетта араласып жағдайды тоқтатпақ болады, бірақ Вивиан оны итеріп жібереді. Джульетта қарсы тұрады, Вивиан құлап кетеді. Джульетта қашып кетеді, Вивиан артынан қуып келеді. Олар үңгірге кіріп, Джульетта алға қарай жүгіріп бара жатқанда, кенет оның алдына көзге шалынарлық сары жарық шығады. Жарық күн сияқты қатты жарқырайды да, таңбаға айналады. Джульетта оны Майраның таңбаларына ұқсатады. Сол сәтте Вивиан Джульеттадан өтіп кетеді. Кенет Вивианның жардан құлаған дауысы естіледі. Джульетта санасын жиып, Макстың жүгіріп келіп құлап кетпеуін алдын алады. Вивиан құлағанын байқап, Джульетта абдырап тұрады. Макс Вивианның жанында жетіп, оның тірі екенін, бірақ жарақат алғанын көреді де, дереу жедел жәрдем шақырады. Ол Джульеттадан бәріне хабарлауды сұрайды да, мектепке қайтуын тапсырады. Джульетта қашып бара жатып, артында сары жарықты байқайды. Көрініс таңертеңгілікке ауысады. Джульетта бөлмесінде оянады. Оның айналасында Вивианның аты жазылған көптеген парақтар шашылғанын көреді. Майраның дәптерін тексеріп, бір сурет Вивианның құлау сәтін бейнелейтінін түсінеді. Ол басқа иллюстрацияларды қарап, ұқсастықтарды байқайды. Роджерді байқап, бөлмесінде кір іздерін көреді де, асығыс мектепке жүгіріп барады. Ол Алексистен Вивиан құлаған соң не болғанын сұрайды. Алексис бәрін мектепке хабарлап, оқиға есебін жасағанын айтады. Сол кезде Джульеттаның мұғалімі Уилкинс келеді де, директор Гордон Джульеттаны шақырғанын хабарлайды. Гордон кеңсесінің алдында Вивиан мен Максты күтеді. Джульетта кіргенде Гордон отырып, өткен түнде не болғанын білетінін болжайды. Ол Вивиан мен Макс мектеп аумағынан кеткенін, ал Вивианның енді оқуынан уақытша шеттетілгенін айтады. Содан кейін ол ата-аналармен байланыса алмағандарын сұрайды. Джульетта ата-аналарының Еуропада екенін хабарлайды. Каск Вивианның қолы сынғанын түсіндіреді, ал Гордон оған алдағы 6 ай бойы пианино ойнай алмайтынын, Джульярдқа бара алмайтынын және концертте өнер көрсетпеу керегін айтады. Гордон Джульеттаға репертуарды өзгертуге немесе алдын ала дайындық жасауға болатынын, бірақ ол сен-санды толық меңгергенін растайтынын хабарлайды. Джульетта концертке ұсыныс алатынын сұрайды. Гордон: басқарма сенім артады дейді. Джульетта күдіктеніп, кейін қуана қабылдайды. Кейін Вивиан директор кеңсесінен ашулы шығып барады. Каск Джульеттаны құттықтайды, бірақ кірлі аяқ киімін көріп, Вивианды итерген болу мүмкін деп ойлап кетеді. Кейінгі кеште Джульетта Вивианды баспалдақта көреді. Ол жақындап, Вивиан дәрігер оған енді бұрынғыдай ойнай алмайтынын айтқанын айтады. Джульетта кешірім сұрап, оның қолын сындырмағанын түсіндіреді. Вивиан: сенің, деп жауап береді. Вивиан Джульеттаға: сен Максты қалай ұстадың? деп сұрайды, бірақ бұл жолы Джульетта оны құтқарған орнына оны әдейі құлатты дейді. Ол қосады: біз бұрын өте жақын едік. Джульетта тез тақырыпты өзгертеді де, өткен түнде тыңдаған телефон қоңырауы туралы сұрайды. Ол Вивианның Максты алдап жүргенін білетінін, және Макстың бұл туралы естуіне тиісті екенін айтады. Вивиан ренжіген күйде: сенде бірдеңе дұрыс емес деп жауап береді кетіп қалады. Кейін Джульетта Майра Уилсон туралы интернеттен ақпарат іздеп, оның отбасы туралы мақалаларды оқиды. Келесі күні ол Макспен кездесіп, Майраның дәптерін көрсетеді. Ол сол түнде айтып отырған кітапты көрсеткенін түсіндіреді. Джульетта суреттерде көрсетілген оқиғалар шындыққа сәйкес келмей, керісінше оған көмектесетінін айтады. Ол Вивианға, Роджерге және өзіне қатысты суреттерді көрсетеді. Макс сұрайды: кітап болашақты болжап отыр ма? Джульетта: Майрамен дәл осындай оқиғалар болды. Оның ата-анасы қайтыс болды. Анасы шаңғы көтергіштен құлап, комаға түсті, ал әкесі өз үйін өртеп жіберді дейді. Джульетта қорытындылайды:
Бұл оқиғалар Майраға қатысты болды. Енді маған болып жатыр, немесе ол Майра сияқты ақылынан айырылып бара жатыр. Макс оған түсіндірмек болады. Майра қорқынышты жеке қайғыларға ұшырап, олар туралы ешкімге айта алмағандықтан суретке түсірген. Джульетта оны көріп, өз өміріне байланысты деп ойлаған болар. Ол Джульеттаға: байқау 2 аптадан кейін, сосын солға назар аудар дейді. Кенет Джульетта Вивианның Максты алдағанын айтады. Содан кейін Макс пен Вивиан мектеп ауласында дауласып жүргенін Джульетта терезеден қарап, күлімсіреп көреді. Кейін Джульетта 3 тыныштандыру таблеткасын ішіп, емтиханға отырады. Кенет үстінен сары жарық шығып, орындық сынып, ол үстелге соғылып құлайды. Кейін Джульетта Каскпен бірге көрінеді. Ол оған өзінің телефон нөмірін береді. Джульетта бұл Вивианның қоңырау алатын нөмірмен бірдей екенін түсінеді. Ол Каскке ертеңгі күні Вивианның және өзінің туған күні екенін айтады да, оны кешкі асқа шақырады. Кейін Джульетта Майраның бөлмесіне барып, терезеден қарағанда Майраның дәптері, қабырғадағы таңбалар және Майраның балконнан құлаған сәтін елестетеді. Сол сәтте Макс келеді. Джульетта дереу оны құшақтап, Вивиан қайда екенін сұрайды. Макс Вивианның құлағанын айтады. Джульетта оған жақындап, олар бір-біріне жақындайды. Бірақ барлығы біткен соң, Макс дұрыс емес екенін түсініп, үндемей кетіп қалады. Көрініс Джульетта мен Вивианның туған күндік кешіне ауысады, оған Каск та қосылады. Джульеттаның анасы Кейси: мен өте қуаныштымын, сен соңғы рет сахнада 2-ші сыныпта болғаныңда ғана соло орындадың дейді. Джульетта сөйлеуіне рұқсат бермей, анасы сөзін жалғастырады. Классикалық музыка жаңа ұрпақ арасында өліп бара жатыр. Соңғы 10 жылда бұл музыкаға тыңдаушы қалады ма? Каск: сен Тартини деген композитор туралы естідің бе? деп сұрайды. Джульетта: Devil's Thrill дейді. Каск түсіндіреді. Тартини скрипкашы болған. Бірде ол оянып төсеншінің соңында шертпелі аспаппен шайтан отырғанын көреді. Тартини: сен не істеп отырсың? деп сұрайды. Шайтан оған сонша әсем әуен үйрететінін, оның сұлулығына көз жасын төгетінін айтады. Ал шайтан тек бір жанды талап етеді. Композитор оянғанда шайтан жоқ болып кетеді, бірақ Тартини дереу қаламын алып, ноталарды жазып алады. 300 жылдан кейін Тартинидің жұмысы көп ұмытылған, тек Devil's Thrill қана сақталған. Каск жалғастырып: біздің музыкамыз жеңіл емес. Сен бала бақшадан бастайсың, өміріңді жұмысыңа арнайсың, бір күні ғана бәсекеге қатысуға жетерсің. Концертке барғанда үлкен соло, бұл тек музыка емес, құрбандықты көресің. Біз адамдардың жартылай сауатсыз, жас өспірімдерді барабан машинасына үндесіп тыңдағысы келетін әлемде өмір сүретін шығармыз. Бірақ шын мәнінде құрбандықты бағалайтындар болған сайын, шынайы музыка өмір сүре береді дейді. Сол сәтте Вивиан ашуланып, Каскке торт лақтырып, ашулы кетіп қалады. Ата-анасы Каскке кешірім сұрайды, ал Макс Джульеттаның қоңырауларына қарамайды. Каск Джульеттаны интернатқа қайтаруға ұсыныс жасап, өз үйі мектепке жақын екенін айтады. Келесі көріністе Джульетта Касктың үйінде отыр, оған Макстан кешірім сұрайтын хабарлама келеді, онда ол өткен түнгі жағдайдың қателік екенін жазған. Джульетта хабарламаны өшіріп, Каскке оның бұрын алған беделді марапаты туралы сұрайды. Каск: бұл 20 жыл бұрын болды деп түсіндіреді де, оған сусын ұсынады. Олар бірге отырып, Каск келесі күнгі өнер көрсетуге Джульеттаны жігерлендіре бастайды. Сөйлесіп отырған сәтте Джульетта кенет оны сүйеді. Каск таңданып дереу тұрып: не істеп жатырсың? дейді. Ол тек оның сенімін арттыруға тырысқанын, студентпен қарым-қатынасты бастау арқылы мансабын тәуекелге тігігісі келмейтінін айтады. Джульетта күліп: мен Вивиан мен сен жайлы білемін дейді. Каск: сенің рұқсатыңсыз ештеңе істеген жоқпын деп жауап береді. Джульетта: мен сені бұрын кумир тұтатынмын, бірақ сен Роу сияқтысың, тек үлкен адам болып, осы жалғыз үйде 20 жыл бұрын алған кубогыңмен жүрсің дейді. Ашуына ие Джульетта кубокты каминге лақтырады. Каск дереу оны құтқаруға тырысады, ал Джульетта бөлмесіне асығып кетеді. Ол суреттердің өзімен бірге шындыққа айналғанын байқайды. Ал енді 6-шы оқиға орындалуы керек, бірақ беті жыртылған.
Джульетта бос бетті ашады да дәптерді жапқан кезде қолдары өздігінен сурет сала бастайды. Кейін ол көзін ашады, суретте 6. Құрбандық деп жазылып, бір қыз террористтен секірмек болған сәт бейнеленген. Джульетта дәптерді өртеп, оны қашықтан бақылап тұрады. Көрініс таңертеңгілікке ауысады. Майраның дәптері күлге айналған. Содан соң Джульеттаның өнер көрсетугіні келеді. Ол айқын қобалжып отыр. Ол жасыл бөлмеге кіріп, Уилкинс оған қатыса алмайтынын, сырқат екенін хабарлайды да Максқа сөйлесу керегін жазып жібереді. Осы уақытта Гордон көрермендерді қарсы алады, ал қойылымдар басталады. Джульетта дайын, өз кезегін күтеді. Ол қобалжи бастайды. Сол сәтте Вивиан бөлмесіне кіреді. Вивиан. Макс бәрін саған айтты дейді. Содан кейін Вивиан. Мен не істедім, сен мені неге жек көресің? Деп сұрайды. Вивиан Джульеттаны еске салады. Екінші сыныпта оның соло орындауы кезінде сахнада қатқаны. Сол кезде Вивиан оның қолын алып, мен әрқашан сені қолдаймын деп уәде берген. Вивиан әзілмен. Мүмкін мен әрдайым ең мейірімді әпке болмадым, бірақ сол уәдемді орындадым, ал сен менің мұғалімімді, жігітімді, болашағымды алдым. Джульярдқа жету үшін мен қаншалықты еңбек еттім, ал сен бәрін алдың да, не үшін? Жай ғана мен сенікінен жақсы болдым деп дейді. Джульетта суық жауаппен. Сен бұрын мықты болдың, бірақ енді жоқ. Бүгін кім ойнап жатыр қарашы дейді. Вивиан. Сен тек орынбасарсың, ең керемет орындау жасасаң да, ештеңе өзгермей. Сен әлі де Джульеттасың, келесі жылы да бармақ жерің болмайды. Біз екеуміз де сәтсізбіз, бірақ менде кемшілікті ақтауға себеп бар, сен жай ғана орташасың дейді де кетеді. Джульетта тыныштандыру таблеткаларын ішіп, сахнаға шығуға дайындалады. Ол сахнаға шығудан бұрын артына киім ауыстыратын бөлмеге қарап, қорқыныш пен эмоцияға толы күйде жүр. Қол шапалақ естіп, сахнаға тыныш кіріп, пианиноға отырып, тыныш көрермендерге көз тастайды. Ол дірілдеп, кенет тоқтайды, сосын артқа қашып, трибунаға кіріп, өзін құлыптайды. Жылап отырып, ол үстіне сары жарық түсіп жатқанын байқайды. Шығу белгісін сары жарықпен көріп, оған қарай жүреді. Жарық сатыға түсіп, ол оны өрлеп, ғимараттың шетіне жетеді. Санасы толық болмаған күйде, бір аяғын шетке шығарады. Бұл дәл өзінің құрбандық суретінде салғандай. Кенет жарқыраған сары жарық түсіп, ол қанағаттанған жүзбен секіреді. Көрініс Джульеттаның сахнада мінсіз орындағанын елестетуге ауысады. Көрермендер оны қол шапалақпен қошеметтеп, қуана қошемет көрсетеді. Адам Джульеттаға гүл шоғы ұсынады. Бұл фильмде Джульеттаның елестеткен көрінісі. Фильмде ол өміріндегі ең үздік орындауын жасағанын көреміз. Ата-анасымен барлық көрермен оны тұрғызып қол шапалақпен қошеметтейді. Гордон. Джульетта, сен жұлдызсың дейді. Джульетта күлімсірейді. Көрініс шынайылыққа ауысады. Ол өлер алдында соңғы демін алады. Ол көрермендер оның орындауын қошеметтеп тұрған елесін елестеп күлімсіреп қалады. Ол мүсіннің үстіне құлап түседі. Мектеп ауласында ешкім оның денесін байқамайды. Бұл көрініс Джульеттаның жетістікке жету үшін бәрін құрбан еткенін көрсетеді. Ол өзін ерекше ететінін ойлағанымен әсер қалдыруды мақсат еткен әлем суық әрі бейжай. Сахна адам үшін бағаңызды жоғалтып, біреудің толықтай көрмеуіне әкелуі мүмкін екенін көрсетеді. Өмір өз жолымен жалғасады. Фильмнің басында Джульетта Майраның елесін көргенде, ол да күлімсіреген болатын. Майра да өз өмірінде соңғы орындауын жасап жатқанын елестеткен болар. Сонымен қатар, Майра қайтыс болғаннан кейін тек 6 апта өткенде мектеп оның орнын толтыру үшін байқау өткізген. Бұл шеберлік немесе ерекше болудың ешқашан орныңызды сенімді етпейтінін, өмірдің өз жалғасын табатынын көрсетеді. Бұл көрініс үлкен жетістікке ұмтылған кезде өзіңізді жоғалтпау керектігін ескертеді. Фильм осымен аяқталады. Көргендеріңіз үшін рахмет.